Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі сіздермен өтетін тақырыбымыздың негізгі тақырыбы кәмелетке толмағандардың қылмыстылығының криминологиялық сипаттамасы деп аталады. Бұл тақырыптың жоспарына келетін болсақ, кәмелетке толмағандардың қылмыстылығының түсінігі, кәмелетке толмағандардың тұлғалық сипаттамасы, кәмелетке толмағандармен жасалатын қылмыстардың алдын алу болып табылады. Жалпы криминологияда кәмелетке толмағандар жасаған қылмыстар ішінде қасақана адам өлтіру, қасақана дене жарақатын салу, әйел зорлау, тонау, қарақшылық, ұрлық, бұзақылық сияқты қылмыстарға баса назар аударылады. Кәмелетке толмай қылмыс жасағандар саны соңғы 10 жылдықта еш азаятын емес. Оларда қоғам талабына қайшы әрекет жасау, басқалардың мүдде құқықтарымен санаспау әдеті терең қалыптасып отыр. Қылмыс жасаудағы мақсаттары ересектерге ұқсап барады. Қазіргі кезде кәмелетке толмағандар өз қылмыстық әрекеттерін жекелеген адамдардың мүдделері үшін ғана емес, ұйымдасқан қылмыстық топтардың мүдделері үшін де жасайды. Нәтижесінде бұл жас қылмыскерлер өздерінің ересек әріптестерімен қоян-қолтық әрекеттерге барады, солардың ізін басып отыр. Кәмелетке толмағандардың жеке тұлғасының қалыптасуында маңызды рөл атқаратын белгілі бір жағдайларда қылмыс жасауға апаратын криминогендік жағдайларды атап өткеніміз жөн сияқты. Бірінші, отбасындағы келеңсіз әсерлер, отбасылық тәрбиедегі кемшіліктер көптеген жағдайда жеке тұлғаның кері қалыптасып, кейін нақты жасөспірімдердің қылмыстық жолға түсуіне әсер етеді. Кәмелетке толмағандар қылмыстылығының 30-40% пайызы жағдайында ата-аналардың және отбасындағы үлкендердің келеңсіз әсері болатындығы анықталып отыр. Ата-аналардың дағдарыс жағдайында уақытша және созылмалы, яғни депрессия кезінде балаларының қажеттілігін қамтамасыз ету мүмкіндігінің болмауы, бұндай отбасында үмітсіздік, әлеуметтік көре алмаушылық, ауыр материалдық жағдайға ызалану туындайды. Әлеуметтік көмектің болмауына байланысты бұл жағдайлар қылмыстың ниетін, пайдақорлық қылмыстарын, ұрлық, бұзақылық, сол сияқты тағы басқа да қылмыстарды туындатады. Айналасындағы теріс әсерлер, тұрмыстық, оқу процесі және үлкендер мен құрдастарының әсері, жасөспірімнің мінез құлқына кері әсер ету, қылмыстық әрекеттердің жол берілетіндігі және жазаланбайтындығы туралы дұрыс емес көзқарас қалыптасуынан болады. Мұндай әрекеттер әрине жасөспірімдерге олардың қалыптасып келе жатқан мінез құлқындарына кері әсер ететіні сөзсіз. Кәмелетке толмағандардың қылмыстылығының алдын алу субъектілерінің қатарына мыналарды жатқызуға болады. Әлеуметтік тәрбиелеу институттары балалар мен жасөспірімдердің бұрмаланған мемлекеттік және жергілікті көзқарасының қалыптасуын, егер биліктің осы қызметті тәрбие беру және өзге де бағдарлауды жоспарлауды педагогикалық құралдар мен құқықтық реттеуді және қалыпқа келетін болса, туындаған ресурстық жүзеге асырылу криминогендік жағдайлардың мен нәтижесін бақылауды алдын алуды бірлесе және өзінің қамтамасыз ететін органдары құзыреті шегінде жүзеге асыратын отбасы, мектеп, еңбек ұжымы, мәдени және демалыс орталықтары болып табылады. Қолайсыз тұрмыстық жағдайдағы балалар мен жасөспірімдерге әлеуметтік, психико-педагогикалық, медициналық және құқықтық көмек көрсететін органдар, құқық қорғау органдары түгелімен және олардың мамандандырылған құрылымдары мен қызметтері кәмелетке толмағандардың қылмыстық жүйесіне ерте алдын алудан, тікелей алдын алудан, қылмыстық әрекетке дейін алдын алу және рецидивтің, яғни қайталану қылмыстарының алдын алудан тұрады. Енді бұл жерде де бізге айта кететін жайт, мұнда да жаңағы сендер осы мен өткенде айтып отқан жаңағы әдебиеттер тізбесін алуларыңа болады. Алауханов ағамыз бар, Қайыржан ағамыз бар, тағы басқалар бар. Орыс тілінде Рогов деген ағаларымыз бар, білесіңдер. Поленов деген ағаларымыздың әдебиеттерін қолдануға болады. Сонымен құрметті студенттер, келесі лекцияда кездескенше сау саламатта болып тұрыңыздар.